Сәлем достар, бүгін сіздермен өте жаңаша рецептпен бөлісетін боламын. Сүттен судан жасалған блинниді естіген, көрген екенмін, жасап та көргенмін. Бірақтан картоптан жасалған блинниді бірінші рет көрдім, интернеттен көрдім де сразу жасап сіздермен бөлісуге шешім қабылдадым. Егер де видео қызық болса соңына дейін қарап пайдалы болған болса, каналыма подписация жасап қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Бізге алдымен орташа көлемдегі 3 дана картопымыз қажет болады. Оны жақсылап езгішпен не болмаса блендермен езгілеп алғаннан кейін үстінен 3 дана жұмыртқамызды салып, оның үстінен жылы сүтімізді қосып, жақсылап венчикпен бір келкі масса болғанша араластырып алатын боламыз. Жақсылап араластырып алғаннан кейін оның үстінен теркадан өткізілген сырымызды салып алатын боламыз. Менде бұл жерде копченый емес, сливочный сыр, үйде бар сырларды қолдандым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша созылмалы жақсы сырлардан да қолдансаңыздар болады. Дәл осындай сырларымыздың бәрін салып бір келкі масса болғанша араластырып алғаннан кейін оның үстінен сұйық майымызды құйып алатын боламыз. Үстінен сұйық майымызды құйып, тағы да әрі қарай бір келкі масса болғанша араластырып аламыз. Достар, керекті массалардың барлығын осы видеоның төменгі жағында описание бөліміне жазып қалдырамын. Үстінен шым-шым тұзымызды қосып, тағы да әрі қарай бір келкі масса болғанша араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып алғаннан кейін оның үстінен свежий укропты, не болмаса заморозка жасалған укроптарыңыз болса, оны да қоссаңыздар болады. Мен укроптарды заморозка жасап қоямын. Кез келген уақытта магазиннен алып қолдана беремін. Сіздер де солайына жазсаңыздар болады. Менің каналымның ішінде бар видео рецепт, қалай заморозка жасауға болады, барлығын көрсеңіздер болады. Осылай заморозка жасалған укропымды алып, осылайша қосып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Бір келкі масса болғанша араластырып алғаннан кейін оның үстінен алдын ала ұнды електен өткізіп дайындап қоямыз. Електен өткізілген болған дұрыс, себебі арасында түйіршіктер болмай өте жақсы болып араласады. Дәл осылай ұнымызды салып, жақсылап венчикпен бір келкі масса болғанша араластырып алатын боламыз. Достар, менің каналыма кіріп көрсеңіздер болады. 300-ден астам үй жағдайында жасалатын рецепттер өте көп. Қарап жасап көрсеңіздер болады. Бізде осындай масса дайын болды. Енді осы массамызды осылай кішкене мендегі осылай май құятын шөміштің кішкентай түрі, дәл осындаймен 2 шөміштен құя отырып пісіретін боламыз. Сіздер май құятын үлкен шөміш болса, сонымен 1 шөміштен бастап құйсаңыздар болады, табаларыңыздың үлкен кішісіне қарай. Егер де табаларыңыз менікіне ұқсаған сызылған, асты жабысып қала беретін болса, бірінші осылай пісіретін кезімізде алдын ала сұйық маймен, яғни өсімдік маймен майлап алып, сосын ғана осылайынан пісіруге болады. Орташа оттан сәл төменде отта қойып пісіресіздер. Дәл осылай пісіп шығатын болады. Енді екінші бетіне аударып, екі бетін қызарта отырып пісіріп алатын боламыз. Өте дәмді әрі тойымды болады екен. Жасап көруге кеңес беремін. Балаларымның барлығы түгін қалдырмай жеп қойды. Сіздер де жасап көріңіздер. Егер де менің рецептім сіздерге пайдалы болған болса, каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Алмагүл. Назарларыңызға рахмет.